Шаһарда дезинфекция жасауға 40-қа жуық әскери қайта жұмылдырылды. Олар 10 маусымға дейін қаладағы санитарлық шараларды таңертеңнен кешке дейін жасайды. Әдеттегідей ойын алаңдары, саябақтар, мемлекеттік мекемелер мен базар, теміржол вокзалы және әуежай міндетті түрде залалсыздандырылады. Айта кетейік, төтенше жағдай аяқталғалы бері осы уақытқа дейін бұл жұмыстарды жергілікті 3 мекеме жүргізген. 31 мамыр Ақтау және Атырау қалаларында дезинфекциялық жұмыстары жалғасуда. Ақтау қаласында дезинфекция жұмыстары 4 және 5 мөлтек аудандарында жүргізілді. Атырау қаласында Нұрсая мөлтек ауданында автобекет және темір жол вокзалында өткізілді. Дезинфекциялық жұмыстарға аквахлор дезинфекциялық сұйықтығы қолданды. Бұл сұйықтықтың құрамы қоршаған ортаға, адамдарға және жануарға зияны жоқ.